Адам мәңгі жүрмейді бұл жалғанда. Көнеміз ғой тағдырдың салғанына, көзімізге ып-ыстық жас келеді. Отағасы, өзіңізді сағынып еске алғанда. Бір жыл болады дүниеден өткеніңе, қоштасып бізден мәңгі кеткеніңе, рухына бас иіп еске аламыз. Амал бар ма тағдырдың өткеліне? Құрметті ағайын туыс, бауырлар, құда жекжат, дос жаран, көршілер және барша көз көрген жамағат. Сіздерді асыл жар, асқар тау әке болған Жарлықанов Ермекбай Төрегелдіұлының рухына бағышталған жылдық еске алу асына шақырамыз. Жылдық асы 4 мамыр 2024 жылы сағат 14:00-де беріледі. Мекен жайымыз Қарасай ауданы, Еңбекші ауылы, Қазақстанская көшесі 273, Еңбекші мейрамханасы. Ас берушілер, жұбайы, балалары.